Типичный братан. Ей, родной. You crazy, man? You crazy? I fuck your bitch, you know me? Oh my God, you crazy? Мынау ГТА той болып қой. Ей, қалай, братчик? Жақсы. Не әкетіп баратсың? Қызыма подарка ғой, 8 февральға. Бізге берсе, атам қасына іліп қояйын. Братан, сенің суретің жоқ қой вообще. Суретің жоқ? Ұқсатып тұрып па, братчик? Нормально, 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 братан. Жақсы. Көзіңді жұма бермей. Братан, андай пышақты қайдан тауып алса болады? Көп сұрақ қоя берсең, саныңнан тауып аласың ғой. Кеше футбол көрдің ба? Ей, жоқ. Е, братчик, телефон берші, көріп жіберейік. Мүмкін, сендерге телевизор алып шығып беру керек шығар. Телевизор? Бас, бас, бас. Ё-моё. Е, мынау бұжырлап кетті ғой енді. Жөндесе, бауырым. Е, братчик, сен әнші емессің ба? Жоқ, жоқ, братан. Бізге «Ақсәулем» деген өлеңді айтып берсей. Айтса, айтсаң. Білмеймін, братан. Білмеймін. Қалай білмейсің? Ай, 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 Ақсәулем. Мен де сенің жақсы әнің болайын.